Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, мистер Жан, достар. Иә, достар, бүгін біздер Roblox ойынын ойнайтын боламыз. Және де, достар, біз, короче, вампирлер мектебінен қашамыз ғой, короче. Ю, достар, мына өте-өте қызық кәдімгідей видео, достар. Давайте смело лайктарын басып, арнаға жазылмаған болсаңдар, жазып кетейік. Төменде қызыл подписаться деген кнопка бар. Соны басып, достар, сұрғыламыз. Және қасындағы қоңыраушаны бізге қоямыз. Так, біз ойынға оралайық, достар, қараңдар. Біз деген, достар, сәлем көршіден неше видео түсіріп тастадық уже? Үш видео түсіріп тастадық, үш бөлімін. Давайте енді Роблоксқа да оралайық. Так, так, бізге мынау ұйықтап жатыр ғой біздің ағайымыз. Так, бізге ағайымыз айтады: «Е, мен не ояттың, е?» – дейді ғой. Так, не, енді мен мына деген 4 сағат отырмын жаңадан бері дейміз. Так, өзіміз жаңадан бері отырмын, ағай, деп жатырмыз. Так, маған бәрібір, бар, директорге бар дейді. Короче, директорге бар дейді. Е, қуат екен ғой, да. Так, барамыз, достар, директорге барамыз. Давайте смело лайктарын басыңдар, достарыңа да таратыңдар, достар, қараңдар. Так, мына жақта тікен не зат мынау? Мә, кәдімгі бізге деген тұзақтар жасап қойған ғой мынау, да. О, міне, міне, өтеміз, достар. Секіріп өту керек қой мыналардан. Ю, мына ілінсек, мына тышқан зат емес пе, да? Тышқанды аулайтын или бола ма, да? Как көреміз. Чекпоинт алдық, достар, қараңдар. Так, мына сол, ой, басылмай жатып өлгенбіз ше. Так, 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 мына сулар ұлғаяды екен, қараңдар, кішірейіп, короче, үлкейеді ғой мынау. О, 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 мына жақтан өтеміз. Міне, міне, болды, изи ғой, достар. Так, так, енді не істейміз, достар, біз? Так, мына жаққа бар деп тұр. О, қараңдар, директор отыр артына қарап алып. Е, не үшін келдің, ә? Короче, бізге кішкентай боқ мұрын дейді. О, ананың түрін қара, мә, ананың түрін қара, достар. Боқ мұрын, неғып жүрсің мына жақта дейді. Короче, кешіріңіз, ағай, мен сізден бірдеңе айт, мен сізге бірдеңе сұрауға келдім, мен кетуіме бола ма деймін. Мен сөйтіп айтып жатырмын. Ешкім мына жақтан тірі кетпейді дейді. Короче, мә, мынау ашулы ғой, уа деп қашып жатырмын деген. Ю, мынау ашулы, достар, көрдіңдер ғой. Так, біз қай жақтан шықтық? Біз, достар, біз қай жақтан шықтық? Так, бізге мынандай заттарды көрсетіп тұр, қараңдар. Так, жасыл қосу, ой, жасыл деппін ғой. Так, бұл химиялық бірдеңе, осыларды, короче, қос деп тұр, да. Микроволновка не үшін тұр мына жерде? Так, ештеңе істеп тұрған жоқ та. А, мынау ше, достар, қараңдар. Так, а, достар, иә, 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 қараңдар, бізге, короче, жасыл және көк бутылкадағы затты алып кел дейді, химиялық. Так, жасылды алып келеміз ғой, да, бірінші. Иә, иә, қараңдар. Ю, мынау дерзкий ойын, достар. Давайте смело лайктарыңды басыңдар. Так, ба, алып келеміз. Жасыл орындалды ғой, да? Иә, иә, анадан көрінбей қалыпты ғой. Сосын кәдімгі қою көк па мынау, қалай? Или бәрібір ма? Бәрібір шығар, да. Ол түске қарамайды ғой, ұқсаса болды ғой. Так, иә, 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 бумага дейді. Бумага не қажеті бар, достар? Е, міне, міне, тап таза болып шығады екен ғой, да. Так, ага, мына жаққа апарамыз, достар. Так, апарғаннан кейін бізде, о, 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 мынаны қараңдар, да. Ішеміз бе? Ішілмейді, достар. А, мына жақ микроволновкаға қоямыз ғой, да. Иә, иә, міне, міне. Так, так, о, достар, мынаған секіреміз ғой, да. О, иә, иә, қараңдар. Ё, достар, давайте, достар, мен сәлем көршіде видео, сәлем көршіден, короче, видео түсірген болатын. Сонда қарап кетейік, достар, полный қараймыз. Және, достар, төртінші бөлім шықсын ба? Давайте комментарийға жазамыз. Төртінші бөлімі көп күттірмей шығатын болады. Так, бізге не қыл дейді мынау төбеде? Так, шкафтарды ашып шық және кілттерді тау дейді. Так, кілт мына жақтан біріншісінен бастайық. Хоп, хоп, жоқ та, еш жерде жоқ. Мына жерде бар ма? Мына жерде жоқ. Е, міне, міне, таптық. Так, так, таптық, достар, қараңдар, анау жуынып жатыр. Е, ей, директор ағай, директор ағай, ұят ай, ұят ай. Так, достар, біз кілтімізбен мына жаққа кетейік, артымызда қуалап кетпесін. Ыстық су қосып жіберейін ба, достар? Ха, айқайлап бір шығады. Е, мына директор ағайын менсінбейсің ғой ондай кезде. Ой, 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 е мое, тиіп кеттік, достар. Мына жер қиын екен. Так, так, бізге изи, достар, бірақ ана оппи дегенді білесіңдер ма? Оппи деген мен мұғалімнен қаштым ғой бір басында ойнаған, веб камерамен ойнадым ғой. Осылайынан камерамен кәдімгі түрімді көрсетіп, бірінші түрі көрсету. Вот, достар, сол деген вампирге айналып кеткен бе, бірдеңе. Анау деген түрі жаман біреу ғой анау оппи красавчик қой қасында. Міне, так, қараңдар, мына жақта өтеміз, да. О, міне, міне, смело ғой, достар, бізге изи, изи. Так, короче, достар, мына кабельдерді дұрыстап шық дейді, сегізін кәдімгі дұрыс етіп былайынан қой дейді. Так, қоямыз, достар, қараңдар. Роблокс, достар, кім жақсы көреді? Давайте комментарийға жазып кетсін: «Роблокс мен жақсы көремін, мынандай ойын ойнашы», — деп. Достар, мен соны қарап, әйтеуір Роблокстан по-любому іздеп тауып аламын да, сіздердің айтқан ойындарыңызды, соны ойнайтын боламын. Так, қараңдар, біз деген мына кабельдерді дұрыстадық. О, о, болды ғой да. Қайтадан өту керек па? Жоқ, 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 мына жақта бар екен ғой да. Хоп, хоп деп смело өтеміз, достар, біз деген мына изи жерлерден. Опа, тут, достар, көрдіңдер ғой. Так, чекпоинт алдық. Ой, ой, жынды ма? Бәсе, достар, қуып кеткен ғой мә. Так, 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 біз, ой, тупой, достар, чекпоинт алып үлгердік қой әйтеуір дегенде, мәссаған. Так, қараңдар, біз мына жақта секіреміз, сосын ана жақта бір, короче, лестница тұр, сол жақта мінеміз ғой да. Давайте, достар, до конца қараймыз видеоны. Өте өте қызық зат болады, достар, соңында деген. Мә, сіздер күтпеген кәдімгідей, мен мынаның соңын білемін, достар. Соң деген сіз күтпеген жағдай болады, достар. Давайте, сол үшін до конца көреміз. Так, ой, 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 мына жаққа шығамыз. Так, мына жақта не алып тастаған, достар? Аэропорт сияқты болып кеткен ғой мына жер деген. Ту, мына лазерлерінен өтеміз. Кәдімгі лазерлер, көп ойындарда осы лазерлер кездеседі, достар, байқайсыздар ма? Мына есікті ашамыз біз. Есікті аштық. Так, достар, қараңдар. Соқ және короче, позвоните, сосын, короче, соқ және лифтке мін дейді. Так, о, лифтке міндік, достар, қараңдар. Охо, достар, лифтке мінгенде кімнің басы айналады? Андай бір түрлі болады ғой адам деген. Ұшақта кім ұшып көрді? Короче, сондай ощущение болады ғой. Қалай айтсам болады? О, ана лифтіміз істен шықты, достар, қазір айтамын. Так, о, не болып қалды? Лифт бұзылып қалды ма? Енді мен қалай мына жақтан кетемін дейді. Так, қазір айтып алайын, достар. Сондай лифтте кімнің басы айналады? Давайте лайктарын басып, комментарийға жазып кетіңдер «менің басым айналады» деп. Так, сосын не істейміз енді? Мә, мына лифтті біз қамалып қойдық қой, достар, қараңдар. Мынаны ештеңе, ештеңе істей алмаймыз ғой біз. О, ой, так, мына жақта ше? А, міне, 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 короче, көмектес деп тұр екен ғой мына жерде. А, міне, міне. О, мынау да бірден көмектесе салады екен да, достар. Ой, ой, мына жаққа секіріп қалмайық. Так, лестницаға мінеміз, достар. Қашып бара жатырмыз лифттен де. Әйтеуір амалын тауып, біз деген өзіміз красавчик, сондай амал табушы жігіттерміз ғой, е. Так, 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 хоп, мына жаққа секіреміз. Мә, мына тұзақтарын қара, әдемі етіп істеп қойыпты да. Кәдімгі мынаның бәрін ойластырып қойған ғой өзі. Мына жаққа мінеміз. Ой, мына жақта артқа жүріп бара жатқан емес мынау. О, достар, көрдіңдер ғой. Так, достар, осы менің видеоларымның арасында, давай ойын ойнап жіберейік. Менің видеоларым арасында қайсы видео сізге өте өте қатты ұнаған болатын кәдімгідей, достар? Давайте соны айтып кетейік, комментарийға жазып кетейік, қайсысы жалпы көңіліңізден шықты дегендей ғой. Так, біз мына жаққа кіреміз. О, Роблокс ойнап тұрмасақ та, үйреніп, кішкене қолымыз кетіп қалады екен да. Құрсын, қартайдық деп бірден айтайын ба? Так, достар, біздің қолымыз кішкене кетіп қалыпты Роблокстан. Сәлем көрші ойнай берген соң, мына тап деген сумка ашатын, сол тапты басып, арасында басып қойып жатырмын, достар, мен деген соған қолым кетіп қала береді. Так, бізге бірдеңе көрсетіп жатыр, достар. Кілтті тап, кілтті тап дейді. Короче, мынандай заттардан, іштерінен дейді ғой бізге да. Мына жақта жоқ та, қараңдар. О, о, ана жерде бір бірдеңе жасырынып тұр. О, міне, тоғы тұрып тұр ғой, міне, жарқырап тұр ғой өзі. Ту, тыға алмайды да ғой осы адамдар, ё-моё. Так, разработчиктер, не қарап жүрсіңдер, а? Так, біз, достар, қараңдар, мына жақта, короче, алты кнопканы бәрін қосып шық дейді, бас дейді. Міне, мына алты кнопка. Мә, мына бәрін қалай қосып шығамыз? Қараңдар, бак қой, бак қой, бак қой. Так, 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 басамыз. Біріншісі кетті. Хоп, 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 смело ғой, смело, изи ғой, изи. Так, бұда да хоп, секірейік. Ой, жынды. Так, болды, достар, қараңдар. Так, ой, ой, мә, достар, достар, айтқандай, менің шашым өсіп жатыр, көріп тұрған шығарсыздар өздеріңіз, әр видеода байқаған шығарсыздар да. Кәдімгідей шашым деген алдында қандай еді, қазір қандай да. Хоп, хоп деп енді осылай, осылай мына жерге келеді, мына жерге келеді, сосын тақыр бас етіп алдыртамын. Ей, ойнап айтамын, ойнап айтамын, тақыр бас етпейміз, достар. Так, мына жаққа тақыр бас болған жараспай қалатын шығар да жаздың күнінде. Мә, кімді, достар, жаздың күнінде кәдімгі тақырлатып кім көрді басың деген? Бірақ бір жағынан демалып қалады, бір жағынан, достар, түрің деген жараспайды, кәдімгідей түріңнің берекесі қашады, достар. Так, мына жақта сковородкаларға мінеміз. Қазан не зат мынау, ё-моё? Так, достар, сондай, достар, жаздың өзі сондай жизалары бар, айта берсең көп кәдімгідей. Ой, ё. Кәдімгідей, достар, далаға жататын ше. Йо, далада жазып, жатып, жаздың күні деген. Так, жаздың күні енді біздің ең Ютубтың пик кезі болады ғой, кәдімгі ең мықты кезі, былайша қазақи тілмен айтқанда, ең мықты кез болады ғой кәдімгідей, достар. Хоп, ей, мынау жынды ма? Ей, а, болды, болды, қараңдар. Йо, достар, мен сәл, самса көшір деппін ғой, сәлем көрші деген деп айта беретін болғанмын ғой кәдімгі. Так, мына жақ не зат? Мына жақтан, короче, сен өзіңнің затыңды тап дейді ғой, жолыңды тап дейді. Давай, давай, табамыз ғой, смело ғой, бізге әшейін ғой. Так, так, біз деген жолымызды табатын болсақ, мына жаққа жүреміз. Так, қараңдар, сәлем көршінің бір, сәлем көрші деппін ғой. Йо, достар, директордың мына жақта суреті тұр, қараңдар. О, директор, ей, сен мына мен, короче, достар, қараңдар, директор айтады бізге: «Йо, сен мені не тығылғың келіп тұр ма, не қашқың келіп тұр ма, не?» – дейді. Так, короче, ұмытпа, мен сені, короче, бақылап, анау мынау дейді, әрбір қимылыңды бақылап жүремін дей ма, бірдеңе. Кете жоқ бұл, сен не, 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 не ал, не ал, не істей аласың маған, а? Жынды екен ғой, е. Ой, ой, мына жасыл заттарға тиіп кетпейік. Так, мына жақта жол, о, жол таптық, достар, смело ғой, изи ғой, смело. Міне, мына жақтан келдік, мына жақтан келеміз, болды ғой, логичный. Так, қараңдар, мына жақтан былайынан өтуге болмай ма? Ту, осы, достар, менің ақылдылығым кәдімгідей кетеді да. Ой, ой, жынды, өз өзімізге қол жұмсай салайық. Так, достар, біз секіріп өтейік адам сияқты, құрсын, қатты ақылды болып бара жатырмыз соңғы кездері. Хоп, хоп, міне, мынау тез емес пе да аналардан қарағанда? Хоп, бактардан қарағанда, міне, смело ғой, бізге изи, достар. Хоп деп өтеміз, мә, бәрісін де анан қара. Так, төменге түсеміз, достар, қараңдар. Хоп, так, так, достар, уже бізге каникулда келіп жетіпті ғой да, каникулда уже келеді. Так, 2 ай ма қалған? Иә, наурыздарыңыз, достар, құтты болсын айтқандай. Мә, ұмытып кете беремін осымен ше. Так, алдында да жаңа жыл, достар, ұмытып кеттім. Көп мерекелерді негізі ұмытып кетіп жатырмын енді, достар. Мен деген видеоның басында немесе сол, короче, мерекелердің алдында немесе соңында түсірген соң, достар, мен ұмытып кете беремін. Так, так, мына жаққа кетеміз. О, міне, келдік қой да. Мә, достар, өтіп кеткен наурыздарыңыз құтты болсын. Короче, достар, ана Маңғыстау, яғни айтқанда, Маңғыстау ауылым, короче, рекорд орнатты ғой, достар, көрдіңіздер ғой, бәріңіз естіп жатқан шығарсыздар жаңалықтардан. 5000 адам келді ғой, достар. Короче, Гиннестер рекордына енді, менің, короче, түсінігім бойынша, Гиннестер рекордына еніпті Қытайдан да озып. Қытай деген болмаса, достар, негізі бізді алып тастауы мүмкін. Неше халығын айтшы адам, е, халығы деген көп қой. Бірақ, достар, қазақтар сила ғой да, қазақтар сила деп комментарияға жазып кетеміз. Так, өзбек бауырларымыз, қырғыз бауырларымыз болса, давайте, сендер де жазыңдар: Қырғызстан сила, Өзбекстан сила, кімнің сила екенін көреміз, достар. Ой, мына жақтан ойынға барайықшы, е, не айтып кете бердік, е. Так, мусорный заттарды тап дейді және туалетті сындыр дейді. Так, бак па, қалай еді? Иә, иә, міне, мынандай ғой. Так, мынаны ашамыз. Не білемін мен, достар, жолым болып кете берді, бірден тауып жатырмын. Достар, мен ойнап алды деп айтпаңыздар, мен бірінші рет ойнап жатырмын мына ойынды. Так, кәдімгі мен Роблокстан мынаны деген іздеп отыр, іздеп отырмай, короче, смело өтіп кеттім ғой. Смело көріп, короче, қайсысы бар, соны, короче, баса салған едім. Так, мына жақтағы кнопкалардың бәрін, короче, өшір дейді. Оп, өшіреміз, болды ғой. Так, мына жақта, ей, тупой. Так, былайынан өтеміз, достар. Айтқандай, сізге, сіздерге өте өте, короче, арнайы жаңалығым бар. Сәлем, көрші, достар, төртінші бөлімін көргіле, үшінші бөлімін көргілеріңіз келсе, короче, бүйтіңіздер шеш. Мына жақта, достар, сілтеме шығатын болады, сол сілтемені басамыз. Қазір емес, бірақ қазір емес, соңында, видеоның соңында шығады төртінші бөлім мен үшінші бөлім. Давайте соны смело қарап кетеміз, достар. Так, былайынан соларға лайк басамыз және подписаться етуді ұмытпаймыз, достарыңызға да таратыңыздар. Бұл видео өте өте қызықты болды, бірге көрулеріңізге болады, достар, достарыңызбен. Так, мына жақтан барамыз, болды ғой да, кнопканы бастық қой. Так, мынаны ашу үшін, короче, үшеуі қалды. Сол төрт кнопканың біреуін аштық қой біз, бастық. Енді соның үшеуі қалды, достар, баспаған. О, міне, 14 минут өтіп кетіпті, е мое, уже. Так, мына жақтан басамыз кнопканы, хопа деп мына жақтан киреміз. Так, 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 е, мынаны қара, достар, мынаны қараңдар. Так, достар, кім сабақтардан неше, қандай баға алып жатыр? Қайсыларыңыз, достар, қандай баға алып жатсыздар? Кәдімгі әңгімелесейікші да, кәдімгі сыр бөлісіп дегендей. Давайте, кім 90-дыққа бағасын күтіп жүр және қайсынікі шықты, давай айтып кетеміз, достар. Мен, мысалы, достар, жалпы айтқанда, сабақтан 4 пен 5-тің баласымын. 4 пен 5-тен, короче, баласы болып өстім ғой солардың. Короче айтқанда, сіздер араларыңызда енді 3-ке оқығандар бар шығар. Любой жігіттің басынан өтеді, достар, өтпейді емес. Так, мен де кезінде 3 алғанмын, достар. Әрине, оны бағамды жөндедім. Сөйтіп, әйтеуір, 2 пен 3-тің бағасын жөндеп, 4 пен 5 қалдым ғой, короче. Хоп деп, мына жақтан лазерлерді өтеміз. Давайте комментарийға жазып кетейік соларды. Хоп деп, мә, бұл болды ғой, уже ашылды. Мә, пропуск басамыз. Так, мына жақтан өлеміз, короче. Қараңдар, бір идея бар ғой менде. Ана жаққа барып жүргенше, короче, бүйтеміз, өлеміз да, мына жақтан пайда боламыз. Болды, без проблема деп, короче, өтеміз. Так, анау Оппи деген, короче, вампир болып кеткен, достар. Солай, вампир болып, осындай, короче, жаман біреу болып кеткен анау деген. Құрсын, құдай сақтасын, Оппи красавчик деп қойып қоясың, ана кәдімгі простой Оппи емес. Так, не істейміз енді, достар? Так, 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 а мына жақтарға барамыз ғой да. Мына пойыз деп ойлап қойғансың ғой, ёкала. Так, ой, тупой, мә, мына улы газдарға, мына улы суларға, канализация деген сияқты болып кетті мынау. Иә, улы суларға, короче, түспеу керек қой. Мынау химияға тура мен химия, достар. Так, мен ауызда шашырап кетті, ё-моё, достар, сөйлей беріп, сөйлей беріп. Мына видеода, достар, оңай деп ойламаңыздар, өте өте қиын деп айта алмаймын енді, нормальный, достар. Өздеріңіздің желанияларыңыз болса, смело ғой бұндай заттар. Так, біз төбеге көтеріліп жатырмыз, достар, қараңдар. О, түрмеден шықтық, достар, қараңдар. Так, а замок, ондайды қатырамыз, достар, біз деген. Так, замокта, короче, қызылға келгенде, мына ақ көріп тұрсыздар ғой ойнап тұрған, сол қызылға келгенде тоқтатуымыз керек қой. Тоқтата аламыз ба, достар? Қараңдар. Так, ұсталып басамыз, хоп, басамыз, хоп, басамыз, хоп, басамыз, хоп, басамыз. Смело ғой, достар, изи, изи. Достар, шақырыңызшы, любойын шақырыңызшы, достар, маған кәдімгі қиын тапсырмаларын. Смело ғой, достар. Так, так, мына жаққа өтеміз. Так, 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 о, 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 ей, оңбаған, менің тұзақтарымнан қалай сен тірі қалып жүрсің, а, дейді. Е, мынау не қуат екен ғой. Так, енді не қыл дейді, достар? Енді менің қолымнан сен аман қалмайсың. Бұл сенің соңғы сөзіңді айтып қал, короче, өлесің қазір дейді ғой. Так, құрсын, тамағымыз ауырып кетті ғой, ямай сөйлей беріп, мынаның дауысын сала беріп. Так, анан қараңдар. Так, перезарядка дейді ма, көрдіңдер ғой, достар. Ана бізге де жібереді екен ана қызылмен. Хоп, директор, короче, бұған мәз емес дейді. Давай, жең дейді. Хоп, мынаны басамыз. О, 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 мына қызылдардан абайлау керек бізге. Хоп, перезарядка толды ма? О, толды, достар. Қашамыз, қашамыз. Ане, жаны кетіп жатыр. Так, неше жаны бар мынаның? Ё-моё. Так, өзі екі реттен атсақ, кетеді ау деймін да. Тек, о, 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 қараңдар. Ой, ой, жынды. Так, былайынан лақтырамыз, достар. Бір жақ, бір ақ жаны қалды, қараңдар. О, смело ғой мынау деген, достар, қараңдар. Ё-моё, әшейін. Так, бас айналып қалды. Е, не мынау? Короче, мен сені оңайлықпен жібермеймін. Қазір мынаны ал өзіңе дейді. Қараңдар, бізге мынау, короче, жаман заты оянды ғой де, достар, қараңдар. Мынау жаман вообще ашуланып кетті. Біз, достар, біз ашуландырып жібердік ау деймін да мұны. Так, директор болды, ағай, кешіріңіз, біз сабаққа қайтадан оралсақ бола ма? Де, мына кітапханаларды қараңдар, достар. Е, мынау деген көп қой, достар, ішінен любойын алып оқи бересің. Қараңдар, достар, мынау көбейіп жатыр. Так, қайтадан бас айналып қалды да. Ей, мынау күлкілі ғой емес енді. Қазір мен сенің сазайыңды аттырамын, ё-моё. Так, достар, қараңдар. Ой, достар, қараңдар, қараңдар, не болып кетті мынау? Ме, мүмкіндік жоқ, достар, мына жақта аман қалуға. Так, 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 мына жаққа. Ой, достар, қараңдар, тірі қалмаймыз ау біз биыл, тірі қалмаймыз, достар, біз. Ё-моё, мынау хпымызды алып қойды, достар, қараңдар. Так, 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 біреуін лақтырамыз анаған. О, о, бір жары қалды тек та. О, перезарядка, перезарядка. Хоп, хоп, хоп. О, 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 достар, өлтірдік, өлтірдік, достар. Ух, ё-моё. Так, кілтіміз келді біздің. Мә, қараңдар, ана есікке барамыз ғой да біз. Так, есікті ашамыз, достар. Біз қаштық па? О, о, так, бізге не қыл дейді, достар? Бізге хаттама жазып жіберген. Так, ой, жынды. Мә, не болып кетті? Ойынға рахмет деген естірім, достар, әйтеуір мен деген. Давайте, достар, смело лайктарың басып, арнаға жазылмаған болсаңдар, жазылып кетейік. Төменде қызыл «Подписаться» деген кнопка бар, соны басып, сырғылай және достарыңа жіберіңдер. Сосын, достар, подписаться ның қасында өзі зат болады, достар, кнопка болады, мектептегі қоңыраушыларды білесіздер ма? Иә, сол тұратын болады. Соның үстін басамыз және, достар, астын қарасақ, «Все» деген кнопка болады, соны «Все» ге қоямыз. Сонда, достар, менің күнделікті видеоларымды сіздер бірінші болып көретін боласыздар. Давайте енді, жігіттер, қыздар, пока пока, чао.